24 кезет телеарнасында жаңалықтар уақыты. Сіздермен бірге мен, Алтынай Нүгербек. Сәлеметсіздер ме? Алдағы 5 минутта мен және әріптестерім сіздермен мәдени өмірдің басты жаңалықтарымен бөлісетін боламыз. Қазақстан Республикасының ұлттық академиялық кітапхананың 10 жылдығы аясында ұлтаралық мәдениет қалыптасуындағы әдебиет рөлі атты дөңгелек үстел ұйымдастырылды. Іс-шара Қазақстан Халықтар Ассамблеясының өкілдері, парламент депутаттары, сондай-ақ жазушылар мен ғалымдар, ақындар және журналистердің басын қосты. Ал классикалық және заманауи әдебиет және оның мәдени өмірге тигізетін ықпалы сынды тақырыптар шараның басты мәселесіне айналып тілге тиек етілді. По большому счету было бы справедливо, если бы... Негізгі Қазақстанда түрлі этникалық топтарға бөлінетін кітапхана болса, жақсы болар еді. Тек әр ұлттың тілінде ғана емес, аударылғанда материалдар болады. Сондықтан бұл әдебиет саласындағы көлемді де ауқымды жұмыс. Шығарма авторы және оқырман дәл осы әдебиет пен аудиторияның етене қарым-қатынасы бүгінгі күнде жоғалған дейді кеш қонағы Ахмет Мұрадов. Әдебиет ол бейнелер мен символдардың бүтін бір әлемі және оның ұлтаралық мәдениеттің қалыптасуына тигізер ықпалы әлі толық зерттеліп болған жоқ. Дөңгелек үстелге жиналғандар адамның тұлға ретінде қалыптасуына әсерін тигізетін бүтіндей бір құралдар арсеналының бар екендігін атап өтті. Алайда бұл нәтиже біршама уақытқа дейін белгілі болатынын атап өтті. Наука и образование журналының бас редакторы Дмитрий Мельников. Иногда нужно, чтобы прошло очень большое время. Кейде біраз уақыт өткен керек. Бәлкім 10-20 жыл өтер. Сол кезде ересек адам болып, ол өзінің осында біраз уақыт бұрын оқыған ертегісін, әдебиет сабағы кезінде оқыған дүниелерін еске түсіру мүмкін. Дөңгелек үстелдің модераторы болып Еуразия ұлттық университетінің телерадио мен журналистика және политология кафедрасының меңгерушісі Ғаділбек Шалахметов ортаға шықты. Заманауи әдебиет мәселелерін талқылауға жас ақындар, журналистер, политолог профессорлар мен академиктер, сондай-ақ Еуразия ұлттық университетінің проректоры Дихан Қамзабекұлы қатысты. Шетелдегі мәдениет және өнер әлеміндегі ең маңызды оқиғалар туралы біздің оқиғалар дайджест айдарынан біле аласыздар. Рихард Штраустың туғанына 150 жыл толуын Дрезден операсы атап өтуде. Штраус өзі осы театрды премьералардың жұмағы деп есептеген. Себебі дәл Дрезденде ол алғаш рет жалпы қауымға жұмыстардың тең жартысын көрсеткен болатын. Сазгердің туған жылының мерейтойында мұнда оның романтикалық Арабелласын сопрано Ани Хартерс пен баритон Томас Хэмпсонның қатысуымен ұсынылды. Дрезденде Штраус 1933 жылы комедия тұсаукесері қарсаңында Арабелла дайындығына келіп қатысқан. Қойылымға деген оның талаптары қысқа болды. Бәрі де керемет болуы тиіс. Штраус 60 жылдан астам уақыт бойы Дрезден театрларымен тығыз қарым-қатынасын сақтап келді. Дирижер ретінде жиі қойылымдарға қатысып отырған. Мерейтойды тойлау шарасы шаһарда биылғы жылдың соңына дейін жалғасын таппақ. Шығарылым соңында ертеңгі күнге Қазақстанның мәдени афишасы. Тахауи Ахтанов атындағы Ақтөбе облыстық драма театры «Кім патша» спектаклімен ерекшеленбек. Қостанай облыстық орыс драма театры «Баби дом» атты қойылымын сахналамақ. Жамбыл Жабаев атындағы зал «Арайна» концертімен ерекшеленеді. Қалибек Қуанышбаев атындағы қазақ музыкалық драма театры көрермендерін ғасырдан да ұзақ күн спектаклін тамашалауға шақырады. Мұхтар Әуезов атындағы қазақ мемлекеттік академиялық драма театры Бейбарыс Сұлтан қойылымымен көрермендерін қуантпақ. Мүсірепов атындағы қазақ балалар театры «Желтоқсан желі» спектаклін қояды. Өміріңізді тек әдемі де қызықты адамдармен және оқиғалармен әсемдеңіз. Сіздермен болған мәдениет жаңалықтары. Сондай-ақ бізді 24.kz сайтынан көре аласыздар. Көріскенше, күн жақсы болсын.